Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен бірге Нұрғаным. Бүгін өте дәмді, керемет болып шығатын қызыл ірімшіктің 2 түрін дайындаймыз. Ол үшін 3 литр сүтімізді газдың үстіне қоямыз. Қайнайын деп жатқанда 100 немесе 200 мл айранымызды құйып ірітеміз. Ол айранның қышқылдығына байланысты. Мен айранды қоспадым, солай іріттім, себебі менде уыз сүті болды. Енді қайнағаннан кейін осындай сары су бөлінеді, сол кезде қант қосамыз. Мен 3 стакан қант қостым, содан кейін барлығын жақсылап араластырамыз. Қақпағын жауып, баяу отта 3-4 сағат қайнатып аламыз. Міне біздің ірімшігіміз 4 сағаттай қайнады, қызарып әдемі болып шықты. Енді осы ыстықтай күйінде сүзіп аламыз. Ол үшін ыдысымызға осындай марлы немесе орамалдар саламыз. Тесігі бар. Кішкене суын төгіп тастадым, содан кейін осы марліге салып, үстіңгі жағын орап, астына тағы да бір сүзгі қоямыз. Одан кейін үстіне осы ірімшігімізді салып, сүзуге 1-2 сағатқа қойып қоямыз. Су барлығы тартылу үшін осылай үстіне тарелка жабамыз. Одан кейін оның үстіне ауыр бір зат қойып қоямыз. Мен сұйық май қойып қойдым, 5 литрлік. Міне біздің ірімшігіміз дайын болды. Астына осылай су барлығы ағып кетті. Енді оны марліден алып, турап шығамыз. Осылай үлкен бөліктерін турап шықтым, ыдысымызға салып қоямыз. Міне оңай жасалатын үй жағдайында қызыл ірімшігіміз дайын болды. Дәмі өте керемет, магазиндағыдай болып шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Егер ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, және де менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Алда Наурыз мерекесі келе жатыр, соған орай осындай дәмді болып шығатын ірімшікпен отбасыңызды қуантыңыз. Міне осындай бірінші түрін дайындап көрсеттім, енді қазір екінші түрін дайындап көрсетемін. Қалған ірімшігімізді осылай ұсақтап алып, үстіне 2 қасық мед қосамыз, одан кейін барлығын жақсылап араластырып, блендердің көмегімен езіп шығамыз. Медті өзіңіздің дәміңізге қарай аз қоссаңыз да болады. Блендердан езіп шыққаннан кейін осылай қасықтың көмегімен 1 қасықтай аламыз да, қолымызды сулап, дөңгелектеп шығамыз. Содан кейін қағазымызға салып, тарелкамызға салып ұсынамыз. 2 ірімшіктің дәмі өте керемет болып шығады, дастарханға ұсынғанда өте әдемі көрінеді. Дайын болған ірімшіктердің үстінде мен мак сеуіп қойдым. Міне 2-ақ ингредиенттен жасалатын қызыл ірімшігіміз дайын болды. 2 түрлі қыдырып ұсындым, өте керемет болып шықты.